армысыздар достар, бұл Жаркент қаласындағы резиденция болатын. Бұған дейін біздің ауданды басқарған әкімдер осы жерде қызметтік үйде тұрып келген болатын. Сонымен қатар бұл жер облыс басшысы жалпы сырттан келетін, былайша айтқанда шенді ақжағалы азаматтарды күтіп қондыратын жер болатын. Өздеріңіз білесіздер, қаңтар оқиғасынан кейін мынау Алматы қаласындағы мемлекет басшысының резиденциясы толықтай өртенген. Содан кейін Алматы облысының әкімі Қанат Бозымбаев мырза біздің ауданға келген сапарында осы резиденцияны балаларды оңалту орталығына беремін деп шешкен болатын. Бүгін міне ресми түрде салтанатты түрде ашылды. Бұл жер негізі 1 гектар аумақты алып жатыр, 910 шаршы метр, 2 корпустан тұрады. Бір корпусы емдік, екінші корпусы оқу корпусына арналған. Жалпы бұнда 40 балаға шақталған, 60 арнайы мамандар штаттық қызметте жұмыс жасайды. 42 миллион теңгеге толықтай күрделі жөндеуден өткізіп, бүгін міне толықтай балалар қабылдауға дайын. Панфилов ауданының тұрғындары, әріптестер, бүгін енді ерекше күн. Бұл бағытта білесіздер, облыс көлемінде президенттің тапсырмасымен жылдың басынан ауқымды жұмыс жүргізіліп жатыр. Оның ішінде 3000-нан артық бала осындай ерекше күтімді, көңілді қажет ететін балалар өте көп. Осында келген балалар тезірек сауығып кетіп, ортаға қосылып, біздің қоғамның тең мүшесі болып, дүниежүзінің тәжірибесі ретінде ортаға қосылып, жаңа мамандықтарды игеріп, экономикамыздың ілгерілеуіне үлестерін қоса берсін. Аяғын мал арқылы таңып, балардың жүніне көмектесемін, аппаратқа. Бәрі бұл жерде мен автоматпен қосып, жылдамдығын бәрін қарап отырамыз. Баланы отырғызамыз, ұстайып. Бала мен ебейді, бұлай қалдарға. Артқа отырғандай болады. Электрический бәл, кинажы бақылы. Емесіне бұл жерде екі үш қатты ақыры жасайды жерлер болады. Қосақтарынан алды. Екі қолшасын алды. Бұл жерде кейін қолғалысы жоқ балаларды осы асып қоямыз да, жамайтын балаларға өз дерекімен жүреді балалар. Сілкініп бұлай. Жүрген кеткенін деген сақтайдатын балаларға бұлай ортаға қысып қоямыз да, баланы ортаға қысып қаламыз бұлай. Жан жақта қыстайды баланы.
Сонда бала қолмен өз-өзін жүргізеді. Былай. Сондай-ақ бұл жер осындай екі корпус. Мына жерде бұрын әкімнің қызметтік үйі болған, осы жерде біздің ауданды басқарған әкімдер тұрып келген. Ал мынау жаңа қайтқан қонақ күтетін ерекше ғимарат болған. Бұл енді оқу корпусы болды. Ал мынау емдеу орталығы. Екі корпустың арасын жалғайтын осындай дәліз салыпты. Керемет, бұрын мұндай жоқ болатын. Бірақ мұнда болашақта сурет көрмесі болады дейді, жан жақты әлі тұратын. Ше айбат екен. Винаградтың жақсы винаградтарынан егіп, бұйырса өз балаларыңызға сол винаградтарын компот жасаймыз. Келіп, бұйырса ауыз дейсіздер. Мынау біздің 100 метр галереямыз. Бұл сообщение между двумя зданиями. Вообще біздің жоспарымыз. Бұл жер емдік корпус кабинеті. Міне, әртүрлі дыбыстар шықтырат. Кішкентай балаларымыз осы тұздың үстінде отырып, ойыншықтармен ойнай береді. Үлкен балаларымыз ішіне кіріп отырады. Мына жақта тарамыз ұрнайды да, как работа через аппарат солевой пылью. Солевая пыль засыпается, возраста 20 минут, 40 минутқа қосылады, дискі жарылады, балалар ойнап отырады. Содан кейін уақыты біткенде автоматически өшеді таймер. Балалар жылы аясында бұндай жағдайлар елімізде көптеп ашылуы қажет деп санаймын. Енді бір ерекшелігі бұндай резиденциялар басқа өңірлерде әлде қалып қалды. Оларды да осындай қажетті мүмкіндік шектеулі балаларға беру керек деп санаймын. Рахмет.